Сәлеметсіңдер ме балалар? Кезекті қазақ тілі сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сын есім. Бүгінгі сабақтың мақсаты сөйлемдердің ішінен сын есімдерді табу, сын есімдерді зат есімдермен байланыстыру және де сын есімдерді тауып, оларға сұрақ қою. Сын есімнің не екенін білу үшін мына суретке назар аударыңдар. Ал енді осы жерден балалар ненің суретін көріп тұрсыңдар? Иә, дұрыс айтасыңдар, алманың суреті. Енді осы алма сөзіне сұрақ қойып көрейік. Алма қандай? Алманың түсі қандай? Иә, алманың түсі қызыл. Алманың пішіні қандай? Дұрыс айтасыңдар, алманың пішіні домалақ. Алманың сапасы қандай? Алманың сапасы балғын. Ал алманың дәмі қалай деп ойлайсыңдар балалар? Дұрыс айтасыңдар, алманың дәмі тәтті. Енді осы жердегі қызыл, домалақ, балғын, тәтті сөздерінің барлығы бір ғана қандай деген сұраққа жауап беріп тұр. Олай болса, сын есім дегеніміз заттардың түрін, түсін, сапасын, салмағын, көлемін білдіретін сөз табын сын есім дейміз. Сын есімнің сұрақтары қандай, қай? Енді сын есім туралы бейне жазбаға назар аударайық. Ай мектеп. Мынау не? Бұл Томнан келген сыйлық. Оның ішінде не бар? Том саған тосын сый жасапты. Не екенін өзің тап. Мен саған көмектесейін. Ол кішкентай. Бұл күшік пе? Бұл енді сенің күшігің. Ол қандай екен? Менің күшігім кішкентай. Түсі ала, жүні жұмсақ және сондай ақылды. Көрдің бе? Бұл сөздер қандай деген сұраққа жауап береді. Яғни олар сын есімдер. Сын есім заттың түсін, көлемін, салмағын, дәмін, пішінін білдіретін сөздер сын есім деп аталады. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Түсі қызыл, сары, ақ. Көлемі кіші, үлкен, ұзын. Салмағы ауыр, жеңіл. Дәмі ащы, тәтті, қышқыл. Пішіні сүйір, сопақ, домалақ. Ал енді балалар бейне жазбаны көріп болса, тапсырманы орындауға кірісейік. Бірінші тапсырмамыз мәтінді түсініп оқы. Мәтінді түсініп оқып болған соң, мәтіндегі негізгі ойды анықтап, мәтіннен сын есімдерді тауып жазамыз. Мәтіннің тақырыбы ақтөс пен балапандар. Ақтөс кішкентай күшік, оның басы ақ, мұрны қара. Алдыңғы аяқтары ақ, ал артқы аяқтары қара. Ол кішкентай үйшікте тұрады. Ол ауладан кішкентай 3 балапанды көрді. Олар сары және үлпілдек. Ақтөс сары балапандармен ойнағысы келді. Ол балапандарды қуды. Балапандар қашты. Олар шиқ-шиқ етеді. Сол кезде тауық оларды көрді. Анасын көрген балапандар кең торға қуана жүгірді. Ең қауіпсіз жер анасының қасы еді. Енді осы жерден сын есімдерді тауып, оларға сұрақ қойып жазамыз. Ал бірінші сөйлемде ақтөс кішкентай күшік деген сөйлемде балалар қандай деген сұраққа жауап беретін сөз кішкентай. Кішкентай күшік. Дәл осылай етіп
сөйлемдердегі сын есімдерді табамыз. Ал енді келесі тапсырмамыз сын есімдерді тиісті зат есімдермен сәйкестендіреміз. Сын есімдер қандай жазық, қандай арық, қандай биік, қандай ашық, қандай бойшаң, қандай қысқа, қандай сыр, қандай жуас. Енді осыларды керекті зат есіммен сәйкестендіреміз. Мысалы, қандай дала, жазық дала. Дұрыс жасадыңдар деп ойлаймын. Ал келесі тапсырмамыз өзіндік жұмыс ретінде. Бұл жерде балалар сын есім жазылған, ал енді көп нүктенің орнына астында берілген зат есімдердің атауын жазамыз. Және олардың астын сызамыз. Ал жарайсыңдар балалар. Енді келесі тапсырмамыз 4-ші тапсырма. Өлеңді оқып, сын есімдерді тап. Алуан түсте, түстен өріліп, әсем лента керіліп, жаңбырдан соң тұрады, көк аспаннан көрініп. Рамазан Тышқанбаевтың өлеңі. Енді осы өлеңнің ішінен қандай деген сұраққа жауап беретін сын есімдерді табамыз. Және де осы өлеңнің мазмұны бойынша шағын әңгіме құрастырамыз. Сау болыңдар.